Біреулер брат дейді. Біреулер братишка дейді. Сол неге брат, братишка дейді десем, негізі біздің қазақтар көп бір-бірімізге брат, братишка деп сөйлейді. Сол сөздердің астарын алып қарасаң, кәдімгі керемет бір мағынасы бар екен. Брат деп бір аттың күшіндей күші бар адам айтады екен. Бір аттың күші болса, кәдімгі бір кісіні көріп тұрса, оны брат дейді екен. Братан деген бір атанның күшіндей бар. Нар тұлғалы да түйе секілді екен. Братан дейді оған. Брат қой дейтіндер бар. Ол бір қой мінезді, жуасты. Таныстырып атқанда анау, мынау брат қой дей салады. Олар ренжімейді, ол өзі. Ха-ха-ха деп отыра береді. А көпшілік маған братишка дейді. Ол бір ешкінің күшіндей бар. Братишка деген еді. Негіз ойлаймын енді, братан, братишка дегеннің мағынасын түсініп отырған шығарсыздар. Жалпы аға інілі болып жүргенге ештеңе жетпейді. Замандасың болса, замандас бауыр деп жүргенге ештеңе жетпейді деп ойлаймын. Негіз мына орыс халқында өздерінің аттары бар, астарында қысқа аттар болады. Константин болса, оны Костя дейді. Басқа атқа қолданбайды. Ол тек Константиндікі. Костя. Александр болса, оны не дейді? Саша дейді. Білесіздер, бәрін білесіздер. Елизавета, Лиза. Екатерина, Катя. Ондай бізде қазақтарда өте жақсы ойлап тапқан, біздікі жақсы деп ойлаймын. Мысалы бізде Болат Бәке, Берік Бәке, Беймұрат Бәке, Бекмен Бәке. Бұдан келетін болса, бәрі Бәке бізде. Сыдан келгендердің бәрі Сәке. Мұдан келсе, бәрі Мәке. Атын ұмытып қалсам, бірінші атын білсең болды, Мәке дей бересің.